Шымкентте эпидемиологиялық жағдайға байланысты 32 мектеп карантинге жабылған. Енді мектеп оқушылары асханадан тамақтан алмайды. 5 күн бұрын қызыл аймаққа енген Шымкентте карантин талаптары күшейтілді. Енді тойдан тайынбай тұрған тұрғындар үшін банкет залдарының есігі жабық. Осылай деген қаланың санитар дәрігерлері мегаполистегі жаңа қаулымен таныстырды. Әсемдік салондары, және орталықтары, шаштараздары, маникюр, косметикалық және косметологиялық қызмет көрсету орындары, олар алдын ала жазылумен жұмыс істейді, және предварительно записаемыз. Және жұмыс уақыты сол 9-дан 22-ге дейін шектеледі. Қызыл белдеуде тұрған Шымкентте азық-түлік дүкендерінің де жұмыс уақыты қысқарды. Азық-түлік маркеттер мен дүңгіршектері таңғы 9-дан түнгі 10-ға дейін ғана жұмыс істей алады. Ал сауда орталықтарына сенбі жексенбі күндері жұмыс істеуге тыйым салынды. Халықтың көп баратын жері ашық базарлар, жәрмеңкелер, олардың жұмысы 6-дан 18-ге дейін шектеледі, жексенбі күні жұмысы тоқтатылады. Ал мына жабық базарлар, бұлардың жұмыстары 6-дан кешкі 6-ға дейін, олар сенбі, жексенбі күндері жұмыстарын тоқтатуы тиіс. Жаңа қаулы бойынша автовокзал мен туристерді тасымалдаушылар жұмысына да тыйым салынды. Ал қоғамдық тамақтану орындары жұмысын жалғастыра береді, бірақ белгілі бір шектеулер енгізілген. Қоғамдық тамақтану орындары, олар енді дүйсенбіден бейсенбіні қоса алғанда, аптаның жаңағы 4 күні 9-дан 22-ге дейін жұмыс істейді, ал жұмадан жексенбі аралығында таңғы 9-дан 20:00-ге дейін кешке, то есть кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Және сыйымдылығы 50%-ға дейін толтырылуымен, бірақ 30 орыннан асырмай рұқсат беріледі. Есесіне енді ел біраз уақыт мәдени ошақтарына бара алмайды. Қаланың бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес театр, кинотеатр және концертке тоқтау жасалды. Сондай-ақ шымкенттіктер мен қала қонақтары енді жағдай жақсарғанша зоосаябаққа да бара алмайды. Назерке Үкібасова, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.